Қыздар, қане, тұрамыз. Таң атты. Әке, не болды? Бұндай уақытта тұрмаушы едік қой. Бүгін тым ерте оятып жатсыз. Бүгін біз қыдырамыз, сол үшін оятып жатырмын. Не? Қыдыру? Иә, қыдырамыз. Ура, қыдырамыз. Иә. Кім бірінші ваннаға жетеді, сол бірінші жуынады. Кеттік. Қыздар, жүгірмеңдер. Мен бірінші, мен бірінші. Ха, мен бірінші, сен күтесің енді. Ту, жарайды. Бұл енді 2 сағат ваннадан шықпайды. Тез болшы. Енді ғана кірдік қой, күтсей. Осылайша біздің күніміз басталды. Ал қыздар, тез шайларын ішіп алыңдар. Әке, біз қайда барамыз? Қазір өздерің көресіңдер. Ту, әке, айтшы. Өздерің қазір көресіңдер. Ал шайларын ішіңдер. Ал шай, қыздар. Мәссаған, әке, біз қайда келдік? Біз ойын ойнайтын орталыққа келдік. Мәссаған, әке, бұл жер өте әдемі екен. Әке, әке, ана жердегі ойын ойнайтын жерге барайықшы. Жоқ, ана жақтағы өте қызық, сол жерге барайықшы. Ол жерге емес, ана жерге барамыз, мен бірінші айттым. Жоқ, ана жер қызық емес, ал ана жерде өте қызық, сол жерге барамыз. Иә, әке, сол жерге барамыз ғой, иә? Қыздар, білмеймін. Бірінші ана жердегісінен бастайық. Сосын ана жерге барамыз, жарай ма? Иә, ура, әке, кеттік, жүріңдер. Қызым, мен ренжіме. Қызым, қазір ана жерге барғаннан кейін ана жерге де барамыз. Жарайды. Қыздар, келіңдер, мініңдер. Бұл жерде 3 адам ғана сияды. Ал балалар, бастаймыз. Мәссаған, қыздар, молодцы, өте күшті жер таңдапсыңдар, өте қызық. Иә, енді мен ғой таңдаған. Қыздар, уақыттарын бітті, түсеміз. Қыздар, ұнады ма сендерге? Иә, өте қатты ұнады. Ал енді анау тұрған жерге барамыз. Ана жақтағы, мен жаңағы айтқан жерге барамыз. Иә, жүріңдер. Келесі кіре беріңдер. Ал отырыңдар, қыздар. Ал бастаймыз. Ал түсеміз, қыздар. Мә, өте қызықты болды. Иә, қызық болды. Ал қыздар, ұнады ма сендерге? Иә, өте ұнады. Маған да ұнады, бірақ кішкене жүрегім айныды. Ал жақсы, енді қарындарың ашқан шығар, барып бір кафешкаға барып отырайық. Жүріңдер. Анель, қараш, ана бала әдемі, иә? Қайсы? Ана анаушы? Қара неде? Қара толстовкадағы бала. Онша емес қой. Ой, сен одан ана баланы қарашы. Өте әдемі, еще күші көп. Ол зато қап-қара ғой. Ана бала өте әдемі ғой, қойшы. В смысле онша емес? Шынымен де әдемі емес қой. Ол сенің ана ұнатқан балаң әдемі емес. Себебі оның шашы жаман, бомждар сияқты таралмаған вообще. Күші де жоқ қой еще. Ал сенің ұнатқан балаң, оның беті қап-қара, короче, негр сияқты. Еще, оның түрі де онша емес. Қыздар, тыныш, официант келатыр. Мінекей сіздердің заказдарыңыз. Анель мен Жанель үнемі осындай. Егер де біреу келе жатса, өтіріктен ұрыспаған сияқты кейіп танытады.